көп деген сөз келет жердің ішін ылғи жасыл деп жазылған. Солай осы осы сөздің ар жағында үлкен мән бар деп отырған бір сөзден. Мысалы біз болғанда шөпті көк шөпті демеспіз бе? Бірақ мынаған жазылғанда көк шөп деген орны мұңында болғанда жасыл шөп дейді. Кітапқа сөйтіп жазылған болады. Ол не сонда не қандай айырмашылық бар? Сонда енді әлгі кісі сөйтіп айтты, сонда мен ойлаймын енді сонда осы енді қалай болды екен. Кейбір жерде ол мұңында көк деген сөз болмай отырғанда көк деген сөз бар. Қазақта да бар. Бірақ қайткенде мынау сонда мүмкін тегіде аударма болды ма екен деген осындай біздің енді ойымызға бір әшейінді де мал бір көк деген сөз болмауы мүмкін емес деп ойлайсыз. Болмауы мүмкін болуға тиісі қойылды. Көк шөп деп айтылуға тиіс. Жасыл шөп демейді ғой. Бір жасыл шөп демейді деген сияқты сонда бір шөптен бол, бір сөзден бол нәрсені ары қарай іздеп кететін адам болатын болса. Сонда бұл сонда жаңағы моңғол ескі моңғол тілінің өзіне жаңағы мынау түп жаңағы түріктердің тілінен ба басқа тілден аударылған болып тұр ғой. Мүмкін деп ойлаймын. Шетелде оқысаңыз біз мынау былай болды мен аударғанда алғашында өте жүректі кісі болып мынаны өзі тура қазақи қатаны бірақ кісі ретіндей етіп дірілдетіп аударып келе жатып мынаны өзі ерекшеге мынаны зерттеген ғалымға бардым айтайын деп отырып сол кісіге сөйлесіп ақындасып мен үстіп алдым. Өйткені мен біраз жүріп барып тоқырап қалды барғана өйтіп алматы шаға беру болмайды. Сол кісіден сұрадым, ол кісі айтты ойбай сен мына сұрағаның дұрыс болды. Мына сенің мына бүйтіп жазып отырғаның мына тәуекелмен жазып отырсың, мына ғылыми жұмыс деп шығуға тиіс. Бұл әлі бұда талай, мұны жерсу атынан талай, кісінің атынан талай, мәнсәпнің атынан талай, қаланың атынан талай, талай мынадан зерттеу жасап барын болса андағы ол болмай сен өйтіп жазған дегенмен ол оған келмейді. Сен өйтіп басыңды ауыртпай сен мұңғылша нұсқасы қалай сонымен қоя бер деп осы мен қайта айдап сол нұсқасына қояйын. Арман қарай зерттемей ақ. Сонда осы мынау Шыңғысханның портреті мысалы тек Шыңғысхан деген сөздің өзі екі түрлі жазылатын болып отыр ғой. Қазақтар мысалы Шыңғыс деп жазатын болса мүмкіндігі болмаса Чингиз деп жазатын болады. Чингиз сонда екеуі екі түрлі. Осы Шыңғысханның сыртқы портреті келбеті суреттелді ме ол сонда жаңағы неге құпияша жерде жазып отырғанда қандай деп елестетесіз өзіңіз? Сондай дейін өзі шаршы сақтауды дейін мақтайды сондай дейді ғой. Одан бері айтады 15 жыл болды бірақ негізі сол өзі шашы болды сарғыш деп айтатын шығар деймін ғой сары деп айтатын сияқты болады шашы жиірендеп сондай деп айтатын сияқты жаңағы аударып отырғанда мындай келбетін неғылып жақсы көр дегенім ғой ойыңызда қалмады ма деген ол бір мен бір ондай сақтай алмайтын нашар адам сонда арнайы несі бар ма дегенім ғой ерекше менің ойымда қалған жоқ мінезінде әйтпесе мінезінде жаңағы айтады ғой біреулер айтады осы қатал болған екен әйтеуір барған жерде сондай екен дейді біреулер жоқ ол арабтардың айтқан нәрсесі ол ондай кісі болмаған оның жаңағы несі бөтен ана кітапта ал барып ананың оқиғасына көңіл бөліп отырғанда Шыңғысхан сондай бір әшейін кенеттен шығып кеткен бір тағы адам деп көруге болмайтын болып отыр ғой. Нәрсенің бәрі екі жақтан мысалы өзі берерге уәкілін жіберіп өстіп қатынасайық тілдесейік бірімізді бір білейік деп жіберген адамды қырып тастағаннан кейін болып Шыңғысхан мысалы сонда талқандайтын болып отырмыз. Сол сияқты ол екі жақтан да болып отырған нәрсе әйтпесе сондай бір ол сонысын енді ол баяғы негізі мынандай бір жағынан ойлаймын негізі баяғы оқымаған надан адам болған Шыңғысхан деп мен оқымаған надан адамның өмірге надандығы тезірек айтқан соның кесірі өйткені ол сол кездегі жолдаған жерлердегі ғылым білімнің ордаларын жойып жіберді. Осының өзі оның надандықтан болып отырған нәрсе де болды. Ондай жағдай болды ғой талайын жойды талайын құртты бірақ өзі сол жаңағы ол кезде
айналдыра қоршап қойып, дуан қорғандар менен ішіне жаңа өздері жаңағы кішкене-кішкене қаласа екендендіріп кішкентай қылып соның ішінде отырған дейді ғой енді жаңағы бүкіл тұрғындарын неше деп қала болса соның айналасында бірақ енді жаңағы қарттар болған билеушілердің бәрі сол неде қаланың ішінде болған бекіністің ішінде жалпы шекара болмау керек жер жүзінде деп соған мақсат еткен дейді ғой сонысы қалай сондай бір сөз бар сондай бір сөз бар дәл енді соны мен есімде жоқ негізінде жо бүкіл дүние жүзіне шейін күшпен билеп тұратын осындай саясат жүргізген адам бірақ адам билеу керек бірақ адам билеп тұру керек шекара болмау керек шекара болмау керек шекарасын бірақ құртымадан отырған емес ті шекара деген бірақ ол кезде сондай бір пәленбай төгіленбай деп арасын сіздеп былай белгілеп тастаған шекара болмаған сияқтанады ғой әуелі мынаның қызығы біздің бір ерекше көңіл бөлгеніміз тіл мәселесі ол мынаның бүкіл кітаптың өн бойында шыңғыс хан ауылдарды тырысқан тіл жасап деген ешқандай нәрсе жоқ әуелі мен ойлып сол кезде осыны бір ақ тілмен сөйлеген болды біз осындай бір сөз болу керек қой тілмашы келді тілмашы сөйлесу де бар ғой ешнәрсе жоқ мына қытаймен қатынасса айтады ол жаңағы тілмашы бар деп сонда осы мынаны болса қазағымыз бар қанағымыз бар мұғынымыз бар бәріміз бір тілде сөйлеген сияқты найман деген хандық ұлтты жеңеді ғой бірінші отыз татар жеңе ма солай болады ғой бір жаңағы шетелде айтады керей жеңіп сосын барып наймандар жеңіп наймандардың бір кішкене ғана ұлысы болған дейді ғой өзі ана тарихына қарап отырғанда соғысында шыңғыс хан деген бір керемет келе жатқан бір басында сондай бір апат емес қой бір шыңғыс хан деген бір биттей бір тайпадан шыққан өзінің бағы ма құдайдың құдіреті ма бұрхан тәңірі қолдадын өзі сол өзі ебін тауып әйтеп атаққа жетіп кеткен адам болып отыр ғой бірақ ал сөйтіп алғаннан кейін енді дүние жүзіне ол қанаттың келіншегі бүкіл мұңғылда 13 жастан жоғары еркек кіндіні қоймай бірақ алған ғой әскер солдатқа бүкіл сонесен үй шаруасын әйелдер атқарған бүкіл мал баққан от жаққан көшіп қон қазірдің өзінде мұңғылдың әйелдері түгел сол шаруаны істейді ғой мұңғылдың еркектері жалдай сен қосқа сатпен салтанатпен шауып жүреді қыдыр баяғы қазақтар секілді баяғы қазақтар сияқты өте қызық осы қазір енді сол жердегі мұңғылдағы қазақтарда салт дәстүрі нелерінде сол ескі бұрынғы қазақтардың біздегі анау 30 жылдарға дейінгі қазақтардың салты бар ғой деймін жобасында 30 жылдарда бұл жаққа екенін біз енді көргеніміз білгеніміз жоқ қой біз енді өзіміз әйтеуір ес көргені біздің біліп көріп келе жатқан салтымыз бар деуге болады біз өзіміз естілген енді 70 жыл болыпты сол кезде мысалы көшетін қонатын кигіз үйде өзінің әні малын бағатын отын жағатын өзінің енді қалай өмір сүрді қазақтың бір үйі дегеніңіз бір өндіріс сияқты болды ғой ол шын мәнісінде киімін де өзі істеп алатын енді қалай енді тамақтарында өзі істеп алатын қысын қыстай жазын жаздай дайындап алатын барлық мүмкіндік жасады бала шағасы кемпір кешегімен соған икемденді сол салт қазір бізде енді бар деуге болады ал бізде түгел кигіз үй ғой енді қазіргі уақытта жазда бәріміз түгел кигіз үйге шығып аламыз ал қыста түгел қыста қай кездерден бастап кіресіздер қыста сол 10-ші айдың ортасынан бастап кигіз үйге кіріп 5-ші айдың ортасынан ыстық үйге кіріп 5-ші айдың ортасынан кигіз үйге шығамыз жазда көшіп кетеді біздің көшетін жер ұзақ көшеді 200 километр көшеді оған көшпей оның көңілі көншімейді 200 километрге барып алғасаң санасаң жаны тыныш жатады өзінің сай сайында жатады жеке бір бір сай бір бір қуысты жеке алып алған ешкім оны неғылмайды жұмысы жоқ өздері белгілеп алғанша қасқыр масқыр болмаса басқа пәленік сай пәленік қыстау пәленік жайлау деген бар оған басқа ешкім оған бармайды өз өзі әбден мекендеп алғаннан кейін өз өзінің қыстауы жайлауы атаулары мекендеп мекендеген өзі кәдімгі
атын сөйтіп айтады. Мұны мұнау яның сай, анау сұлтан яның сай, анау пәлен байдың жайда ол. Мәселен өздеріңіз қандай, баян өлгеден елді жаңа 5-ші айта, өзі шығасыздар, сөйтіп қаяққа барасыздар ел. Жайлауға ғой. Жайлауға қалды. Туған жайлауға кетті. Мұны жайлау дегеніміз Алтай тауы ғой. Алтай тауы. Осы Алтай тауының түгел сілемі, соның өлді. Алтай тауының сілемі түгел су, түгел көкарай, түгел енді ағаш орман. Енді тем аймаққа таман жақындағы дәз болады, енді арқан ал жақта ұлдың бар ағаш орман. Өте әдемі жазгазында салқын. Сіздің жайлауларыңыз, сіздің аталарыңыз жайлаулары қалай аталады? Біздің аталарымыздың жайлауы 5 сала деп аталады, деруін деген жерде. 5 сала. 5 сала. Сонда 5 үлкен сала болады, суылы. 5 сай деген сөз ғой енді. Соның мекенде жайлап. Қай жердеңіз? Деруінің 5 саласы дейді. Деруін? Деруін деген бір үлкен. Өзені баты, үкіндіңіз, сен үкін бір кең қарқаптың аты, өзені бат, дейді өндеген. Соның бір, сол өзенге құятын 5? Сол өзенге құятын 5 сай. Сай. Соның 5 сай деп.